Естімеген елде көп, ақмолалық отбасы шетінеп кетті деп жүрген сәбиімен 14 жылдан кейін қауышты. Бақыт есімді нәресте дүниеге келгенде небәрі 950 грамм салмақпен туылған. Дәрігерлер балаң шетінеп кетті деген соң анасы тағдырға мойынсынып кете барған. Кейін өлді деген нәресте тірі қалып перзентханадан балалар үйіне тапсырылған көрінеді. Осы күнге дейін балалар үйінде өскен Бақыт ешқашан көрмеген, естіп білмеген өзінің туған анасымен 14 жылдан кейін кездесті. Бақыт Ақкөл қаласындағы балалар үйінде тәрбиеленген. Жақында прокурорлар облыстағы балалар үйлеріне тексеріс жүргізу барысында Бақыттың ата-анасын іздестіріп көрген болатын. Нәтижесінде осы уақытқа дейін сәбиінің тірі екенін білмеген анасын анықтады. Баласының тірі екенін естіген анасы дереу балалар үйіне барып, қызымен қауышқан. Қазір Бақыт еңбекшілдер ауданындағы анасының үйінде. Жаңағы Ақмола облысы әкімінің атына арнайы хат жолданды. Қызметтік тексеріс жүргізу жөнінде қазіргі таңда қызметтік тексеріс жүргізіліп жатыр. Осы қызметтік тексеріс қорытындысы бойынша заңда көзделген шаралар қолданылатын болады.